Ал ашам сал. Опа. Миксер. Түрі дейм екен, базар жоқ. Мен тетресім бұндай болған жоқ. Мынаның түрі жасыл ма бір. Ал ашам сал. Опа. Ё-моё. Достар, мұздайтын қараңыздаршы, не мұ? Мысықтар мен неше түрлі мемдар. 1000 теңге үшін достарынан звугі жақсы шығады реально. Барлығына сәлем достар, сізден бірге мен Нұрлан Қалам. Иә достар, қош келдіңіздер жаңа видеоға. Бүгін біз достар распаковка түсіретін боламыз. Бүгін біз достар Темудан бірнеше бір қызықты заттар алған болатынбыз. Яғни мен емес, Әлшер досым алған болатын. Қазір маған ол бір-бірлеп посылкалар беретін болады. Біз қазір ашатын боламыз. Темудан біз дейтін достар мына жолы көптеген заттар заказ берген болатынбыз. Қазір көресіздер. Достар, заттардың көп болғаны сонша бұл видеоны мен екіге бөлетін шығармын. Сол себепті осы видеоны көріп болғаннан кейін осы жақындарда екінші видео шығады, онда қараңыздар. Ал кеттік достар, бастайық. Достар, сіздерге распаковка ұнаса осындай видеолар лайк басып жүріңіздер. Темуға рахмет достар, осы Темудың арқасында түсіріп жатырмық осы посылкаларды. Достар, егер де сіздерде өйстіп Темудан неше түрлі қызықты заттарға заказ бергілерің келсе, онда тыңдаңыздар. Дәл қазір Тему приложениесін жазып, менің промокодымды теретін болсаңыздар, сіздер $100 дейін купон аласыздар. Я, достар, шынымен менің көрермендеріме осындай керемет жеңілдіктер жүріп жатыр. Сол себепті экранда тұрған промокодты теріп, өздеріңізге ұнаған товарды алып кетіңіздер. Чё там, Алиш, не заказ бердің? Давай, лақтыр ал бір товардан. Так, опа, достар. Бірінші товар бізде wireless headset glasses. Ал ашамсың. Опа. Ё-моё. Йо! Қараңыздар, шыққан күшті чехолда келген мынау. Так, очкиді аламыз. Базар жоқ. Базар жоқ, қараңыздар. Мынандай очки, достар. Чё там? Киіп аламыз ба? Еману маған барама ше, ну нормальный ма, достар, қараңыздар. Мында бірден ашатыны бар екен ғой, қараңыздар. Мынаны ашат екен ғой былай. Все, ашамыз ал. Хоппа деп ашамыз. И чё там? О! Йо, достар, қалай, чё там? Достар, міне қараңыздар, мына жандарында мынандай бір музыка тыңдауға болады, тағы да бірнеше нәрселер болады. Қазір көреміз ал. Мен что-то пока түсініп отқан жоқпын. Қалай істейтінін бұны. Мында Type-C бар екен, қараңыздар, зарядтайды екен, яғни зарядтап тұрған шығарда кішкене болсын. Коробкасында Type-C зарядкасы болды, және мынандай платок бар екен, очки сүртетін. Ну, база. И чехол бар мынандай. Өте керемет. Қосылды. Достар, телефонға қостым. Музыка тыңдаймыз. Еба, реально, достар, очкимен музыка тыңдап отырмын. Очкимен музыка, чё там? Осылай жүрсен де, далада базарда кетіп батсаң бақыт. Бүкіл музыканы бәрі тыңдайды. Достар, музыка тыңдауға болады. Прикольный нәрсе да, достар, рофл ғой. Қазір досым міне, неше? Пол метра жерде тұр, естіп атқан жоқ мені. В принципе, қолдануға болатын нәрсе екен, достар. Реально мен қолданам. Реально қолданам, прикольный реально. Короче, достар, товар прикольный. Мен мындайды бірінші рет көріп тұрмын, достар, очкимен бір андай музыка тыңдау дейтінде бірінші рет көріп тұрмын. Сол себепті мен бұған так 7 балл беремін. Нормально, в принципе. Звугі енді кішкене качественный болғанда керемет болушы еді. А так, былай, достар, товар прикольный. 7 балл. Екінші товар бізде мынандай бір геймбой ма, қалай ну? Мынау Тетрис, достар. Ал. Йооо, қараңыздар, цветі де прикольный екен. Жасыл Тетрис. Чё там, достар? Так, иісі қандай екен? Пластиктің иісі, достар, мынандай қараңыздар. Түрі дейм екен, базар жоқ. Мен Тетрисім бұндай болған жоқ. Мынаның түрі жасыл ма бір. Міне Тетрис басталды, достар, міне кубиктарды кәдше орнына қоямыз. Достар, осындай телефонмен ойнайсыздар ғой да, міне соған арнайы устройство бар. Жинайсың, короче. Бүйтіп жинайсың, дұрыстап орнымен қою керексің. Так, Тетрис. Музыка қайда? Музыка бар еді, бұрын күшті музыка жүретін бұрын. Міне rotate дейтін кнопкамен айналдырады екенсің. Әдемі. Звугын қалай қосатынын білмей жатырмын. Бірақ жалпы достар, дәл сол Тетрис, бұрынғы біздің балалық шақтағы Тетрис, әдемі екен жалпы. Мен подарить ететін шығармын бір ініме или біреуіме. Білмеймін, қазіргі балдар көрсін деп. Жалпы подарки беруге стоит сияқты. Прикольный нәрсе. Жоқ, негізі бұны даже обязательно емес ойнау. Мынаны үйде просто сақтасаңыздар болады, декорация сияқты. Өте әдемі, қараңызшы, дизайны күшті. Үйде просто тақтақ қоюға, бір жерге қойып қоюға өте керемет сияқты. Әдемі болып тұрады. Ұстауға жақсы. Достар, оценка берейін. Бұға мен дейтін енді білмеймін енді қанша қоям. Жақсы. 7 балл берем. Мен ондай көп Тетрис ойнадым деп айта алмаймын кішкентай кезімде, бірақ
ойнағаным жалпы есімде бар, ойнап жүрдім мен. Так что жетіп алып берем. Топ, үшінші товар достар бізде мынандай бір кішкентай нәрсе. Мен достар айттым ғой сіздерге, кейбір заттар не екенін де білмеймін даже. Так что бірге көретін. О, я наушник екен достар. Достар, мынау дейтін. Достар, мынандай наушниктер дерзкий достар. Маған ұнайды осындай наушниктер. Так, міне достар, наушниктерді киіп алдық. Өт қалай достар, кэстер болып тұрмын ба енді. Вот ана турнирда достар, мажорда бірдейді осындай наушниктерді киіп алады да, үстіне ана үлкен наушниктерді киіп алады. Үлкен наушник типа шумоизоляция болады. А мынандай наушниктермен уже звуктар ғой чисто. Қазір бізге музыка тыңдап көреміз достар. Достар, планшетіме салып қойдым. Жоқ, звугы достар. Мына наушник жалпы достар қанша тұрып еді? 1000 теңге ме? 1000 теңге үшін достардан звугы жақсы шығады реально. Еще удобно тұр құлақта. Кайф достар. Темуда достар осындай арзан, но при этом качественный заттар өте көп. Жоқ, реально әдемі шығып тұр дауысы. Бұл товарға достар онда мен 8-ден 10 берем мен. Өте әдемі достар. Реально, бұл пайдалы еще. Хопа! Келесі бізде достар мынандай бір вентилятор ма не мынау? Достар, походу я бұл вентилятор, Достар, қазір білесіздер ғой, Алматыда ыстық. Жалпы тек Алматыда емес, вообще барлық жерде қазір ыстық. Сол себепті достар, бізде енді мынандай бір что неге жасамайды? Міне. Деп, жоқ достар, басқа жаман ойлап қалмаңдар. Өздері түсініп тұрсыздар ғой, түсіндірмей-ақ қояйын. Бұл дейтін салқындататын вентилятор ма қалай мынау? Типа, короче, кондер ғой достар. Батарея ештеңе керек емес. Міне достар, Type-C бар. Міне достар, зарядкасы бар өзінің. Зарядтап аласыздар и все болды. Еще мынандай подставкасы бар екен достар. Вообще керемет онда. Мысалы, компьютер ойнап отырасыздар. Бірдеңе жаңа осыны қойып қоясыздар өзіңізге қағып бүйтіп. И реально сіздерге салқын беріп тұрады. Естіп. Жоқ, реально имбовый нәрсе екен бұл. Жоқ, реально имбовый. 9-дан 10 достар. Реально имбовый нәрсе. Достар, келесі товар енді қатты сіздерге керек па, керек емес пе, ол жағын білмеймін, бірақ келесі товар бізде мынандай бір қалам. Бұл дейтін планшеттерге арналған қалам. Любой планшетке барады, жалпы достар. Естіп, үстіне 2 рет бассаңыздар өшіреді, үстіне 2 рет бассаңыздар қосылады. Міне достар, міне просто естіп, міне үсті бірдеңелер салсаңыздар болады. 1000 теңгеге достар мынандай пенсил достар, сенсорный экрандарға, планшеттерге. Білін достар, сіздер сурет ұнататын болсаңыздар, сурет салған ұнататын болсаңыздар, жалпы осындай Темуда қазір қаламдар бар екен. И сосын достар, бұл қаламдарда магнит бар. Кез келген планшеттің үстіне үстіп, бүйтіп жабыстырып қойсаңыздар болады. Міне қараңыздар, түспейді ешқандай. Жалпы өте әдемі. Хоп деп қайтадан алып аласыздар да сала бересіздер. Ал келесі товар бізде келесі товар достар маған шынымен де қызықты болып тұр. Өйткені келесі товар бізде сағат достар. Қараңыздар. Так, сағат аламыз. Ең ұнағаны мынадай металлический екен де, өте керемет. Достар, маған Алишнан бәрін жасап берді. Міне, короче, достар, қараңыздар. Сағат міне осындай өте керемет, классический кәдімгі тойға киетін сағат болып тұр. Бірақ плюс еще экраны болады. Бүйтіп қосасыздар достар экранын. Қараңыздар, мұнда бүйтіп, короче, обойларды ауыстыруға болады. Өзіңізге ұнаған бір обой. Қараңыздар, міне. Типа Apple Watch қой достар мынау дейтін. Міне, қараңыздар, бүйтіп, короче, диктофон бар, микрофон бар. Мынау әдемі. Достар, енді Apple Watch емес, бірақ соның типа копиясы ғой енді. 7-ден 10 берем достар. Просто размері үйлеспей қалды. Так размері үйлескенде 8 беретін еттім. Так размері үйлеспей қалды. Міне қараңыздар. Міне қараңыздар, размері үйлеспей қалды кішкене. Келесі товар, давайте. Хоппа, достар, келесі товар бізде мынандай бір коробка, қазір көреміз. Не мынау? Достар, кубиктар, магнит кубик. Так, достар, мынандай кубиктар магнитный бір нәрселер жасауға болады. Құттайбаларға мынау керек деп ойлаймын. Мынау бізде қандай блоктар? Сары блок, алтын сияқты ғой да, типа алтын. Мен достар мынандай постройка салудан мастер емеспін, бірақ давайте көрейік ал. Типа Майнкрафт сияқты достар, бірақ Майнкрафт емес мынау. Достар, егер де сіздерге бірдеңе құрастыруға ұнайтын болса, жалпы осындай төртбұрышты магниттармен бірдеңе құрастырсаңыздар болады. Мен де бүгін жасап көруге тырысатын боламын. Менен мындай шыққан болатын. Қалай достар? Жалпы достар прикольный. Білмеймін ал, неше балл қоятынымды 6 берем достар. Өйткені Майнкрафттың блоктары болғанда әдемірек болып жетті просто. Короче, 6 балл. Келесі товар, давайте. Жіберіңіз. Достар, келесі товар бізде
Миксер ма? Білесіздер ғой миксер не үшін керек екенін да? Бұның ішіне неше түрлі достар жемшелектер саласың, айналдырасың да сок жасайсың ғой өзіне. Алмадан сок жасайсыздар, апельсиновый сок жасайсыздар, тип сондай сияқты ғой. 8 балл берем, достар. Жақсы, 9 балл берем, нормально. Давайте. О, Осар, не мынау? Изолента. Тоқта. Жоқ, о, достар, мынау бізде мемдар ғой, мысықтармен. Достар, мында стикерлар ғой. Бүйтіп, о, қараңыздар. О, міне басталды. Міне. О, міне жерден басталады екен ғой. Йо, қаншама мемдар мұнда. Қараңыздар. Достар, мұздайтын қараңыздар. Не мынау? Мысықтармен неше түрлі мемдар. Ма. Тоқта. Жоя қайталанып жатыр я, достар. Бірақ, вау, прикольно. Қаншама миллион ғой, миллион, их миллион, достар. Достар, міне петичкамда енді менде осындай мем тұрады екен. Достар, давайте өзім телефоныма жабыстырып қойын ба? Мына жерге. Былай. Хоп, деп жабыстырып қойын да. Әне, мен телефонымда енді стикер бар тоже. Прикольный нәрсе. Бұған неше балл қоямын енді. Бұл енді аша апарзан нәрсе шығар. 8 берем, достар. Не үшін 8? Өйткені мемдар қайталанып отыр анда. Ортасында мен ойлап едім. Егерде барлық мемдар разный болғанда, онда 10-нан 10 қоятын еттім. А так былай 8-ден 10. Жоғдам, келесі товар бізде. Ой, ну не тағы да. Мен жауып тастадым камерадан, мен түрім көрініп жатыр ма ше? Түрім көрініп жатыр менің. Жауып тастадым. Все, болды, ашылды бет. Опа, ашылды. Бро, бетім көрінбей қалды мен. Достар, мен түсінгенім бойынша мынау дейтін не сияқты ғой? Мусорный корзина ғой. Қайсы ұнайды сіздерге? Ақ ұнай ма, қара ұнай ма? Маған ақ ұнайды, достар. Өйткені мен дейтін достар қаралардың осуждаю. Келесі товарлар көріп тұрғандарыңыздай жай ғана корзиналар. Бұлар туралы не айтатынды білмеймін. Просто ең прикольные бұл корзиналардың. Бұл әрине, достар, датчикпен. Қолмен үстеңіздер, өзі ашылады. Ішіне бір нәрсе салып жүресіздер. Мына корзинаны, достар, сіздер андай компьютердің алдына қойып қойсаңыздар болады. Мысалы, мен аламда. Мысалы, компьютердің алдына қойып қоясыздар, астына бүйтіп отырасыздар. Бір мусор жиналып қалады. Есесіздер де, хоп, есте салып жүресіздер де. И просто болды. Дым болмағанда отыра бересіздер. Даже жаппайсыздар. Өзі жабады, қараңыздар. Хоп, деп өзі жауып тастайды. Болды емес пе, достар? И қарай версиясы бар, достар. Бұны Алиш өзіне алған сияқты, соған қарағанда. Мен өзіме ақталам, Алиш. Сонымен қатар, достар, кнопкамен де ашуға болады. Бүйтіп кнопкасын басасыздар. Болды. Если что, қолыңызда реакция бермей қалса, датчиктер жүрміз жасамай қалып жатса, каким-то образом кнопкамен де ашсаңыздар. Өте керемет, достар. Бұл товарға мен, достар, 9-дан 10 берем. Өте керемет. Минустар жоқ деп ойлаймын мен әше. Бір балды алып тастадым, просто охуевать етпесін деп, да. Чат, достар, мен шаршап кеттім. Осыдан кейін перерыв алатын сияқтым. Давай, последний товарды берші ал. Не зат ол? Так, аш. Опа, ну не, что за купол, ну? Что за купол? Что там? Хопа! Свет! Достар! Үсті тағы бастам не вот? О! Йо, достар, қараңыздар, прикольный свет, да, ламповый. Маған ұнап тұр. Өте керемет. Әдемі екен, достардан бір жерге қойып қоюға жақсы, достарындай декорация ретінде қолдануға, артыққа фонға қоям, достар. Достар, аны артыққа фонға қоям мен оны. Реально, өте әдемі, достар. Бүйтіп үстіне бассан, басқа түстерге айналады екен. Зарядкасы Type-C екен тоже. Прикольно. Бұл затқа мен тоже, достар, 9-дан 10 беретін сияқтымын. Прикольно. Все, достар, осымен әзірше бірінші сериясы бітті. Алдағы уақытта екінші сериясы шығады. Соны күтіңіздер. Тағы да мына жерде товарлар толып жатыр. Соның барлығына обзор түсіретін боламыз. Достар, видеоның басында айтқанымдай, менің промокодымды теруге ұмытпаңыздар. Өйткені осы промокодты теретін болсаңыздар, сіздерге керемет жеңілдіктер беріледі. Барлығына сәттілік. Достар, егер де сіздерге осындай распаковка видеолары ұнаса, Теймудан лайк басып, арна жазуды ұмытпаңыздар. И алдағы уақытта, достар, екінші бөлімін шығарамыз. Все, давайте, достар, келесі кездескенше сау болыңыздар.